Ассаламу алейкум ағайын, тікелей эфирде бірінші студия, тізгіншімен Дүйсен Молдашұлы. Бүгін біз эфир барысында кез келген қоғамның дамуына кедергі келтіретін, оның өзегіне құрт болып түсетін сыбайлас жемқорлық және онымен күрес жайында әңгіме өрбітетін боламыз. Аталған тақырып аясында біздің елде қандай жұмыстар жүргізіліп жатыр? Осы сұрақтарға бүгінгі бағдарламаның қонағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі департаментінің директоры Бердалин Арман Тілектесұлы жауап беретін болады. Арман Тілектесұлы, бірінші студияға қош келдіңіз. Рахмет. Жалпы көзі қарақты көрермен жаңалықты көрсе, сіз бастаған, сіз мүше болып жүрген осы арнайы жұмыс тобының біздің өңірде қазір аралап жұмыс жүргізіп жатқандығынан хабардар. Дей тұрғанмен, жалпы өзіңіз қонақ болып келгеннен кейін бізге біздің өңірдегі жұмыс барыстарыңыздың жоспары, мақсатымен бізді таныстыра кетсеңіз. Әңгімені осыдан бастасақ. Жақсы. Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі үлкен бастама көтеріп, агенттіктің жанынан арнайы мониторингтік топ құрылды. Бұл мониторингтік топқа кімдер тартылды? Оған өзінің ойын ашық айта алатын, пікірін жеткізе алатын қоғам белсенділері, қоғам көшбасшылары сол топтың жанына топтастырылып, жұмылдырылып, елдің арасындағы мемлекеттік қызметтің хал ахуалы қандай, халыққа көрсетілетін мемлекеттік қызмет уақытында жетіп жатыр ма, мемлекеттік қызметшілердің әдептері қалай, осының барлығын қадағалау мақсатында Қазақстанның түкпір-түкпірін осы арнайы мониторингтік топ аралауда. Жалпы қоғамдағы болып жатқан кертартпа тірліктерге бейжай қарамайтын азаматтар ғой ондай. Бейжай қарамайтын азаматтар, оның құрамында атап кететін болсақ, бір емес бірнеше рет мәжіліс депутаты болған Соловьева Айгүл Сағадыбекқызы, Доғанбеков Мұсағали Сәрсенбайұлы, Мұрат Әбен, Тәңірберген Бердоңғаров секілді блогерлер бар, яғни жаңа қоғам өкілдері осыған жұмылдырылып отыр. Яғни агенттік осының шешімін, осының жауабын жалғыз біз ғана білеміз деген ойдан аулақ, бұған жұрттың өзін жұмылдырып, ел боп біріксек, бел буып, білек тұрып қана кірсек, осы жемқорлықты жеңеміз деген алға үлкен мақсат қойып отыр. Енді жалпы расында да бұл жемқорлықты анықтағаннан кейін мәселе тек қана жазалауда емес қой, оны болдыртпау да, кейінгі ұрпақ оны қайталамаса екен деген мақсат емес па негізі? Әлбетте, біздің бабаларымыз ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде деп бізге үлкен насихат қалдырған. Яғни жасалып болғаннан кейін, болары болып, бояу сіңіп болғаннан кейін оны жазалау шарасы бір басқа. Біз қазіргі таңда агенттіктің басталға ойып отырған мақсаты соны болдырмау жолдарын қарастыру. Яғни сол бойынша бізде әртүрлі жобалар іске қосылып, үлкен ауқымды дүниелер жасалып жатыр. Демек, ең алдымен халыққа ескерту жұмыстар жүріп жатыр. Біз осы Жамбыл облысындағы осы 2-3 күндік іссапарымыздың өзінде де тек қана жаңағы тек серіп қанақ кету емес, бақылап кету қанақ емес, біз жаңа халықпен жүздесіп, жаңа оқысылерін ой пікірін тыңдап, және барынша жаңа кездескен жерімізде жемқорлықтың қаншалықты қасірет екендігін ескерту жұмыстарды жүргізіп жатыр. Жұмыстарды айтатын болсақ, аздап та болса тәрбиелік жұмыстар ғой бұл. Әлбетте. Жақсы. Енді сіздердің агенттіктің атын айтып отыратын болсақ, жалпы жемқорлық десе бір егін беріп тұратын азаматтардың тізестірілді дейтін шығар. Біз біле бермейтін департаментте, агенттікте жалпы қазір қандай жаңалықтар болып жатыр? Агенттікте қазір әсіресе бүкіл елді елеңдетіп отырған пилоттық режимде еңбекақы төлеудің жаңа жүйесі енгізілді. Яғни бұл жаңағы айтылып отырғандай пилоттық режимде ең алдымен агенттіктің өзінде құрылымдық бөлімшелеріне қосылғанда, сонымен қатар әділет министрлігінде және Астана қаласы мен Маңғыстау облысының әкімшіліктерінде осы еңбекақы төлеудің жаңа жүйесі енгізілді. Бұл нені білдіреді? Факторлық балдық шкалаға сүйенген бұл жаңа жүйе. Бұл жерде бұрынғыдай тек қана адамның еңбек өтілін ғана жаңағы 15-20 жыл 30 жылдық еңбек өтілін ғана ескеріп қана қоймай, бұл жерде адамның жауапкершілігі, оны атқарған жұмысының нәтижесі, осының барлығы ескеріледі. Демек, мысал ретінде айтатын болсақ, бір кабинетте қатарынан отырған екі қызметшінің біреуі 9-дан 6.5-ға дейін уақыт өткізіп, ауырдың астымен, жеңілдің үстімен өте шығуы мүмкін. Ешкім тапсырма бермесе екен деп. Ал екіншісі жауапкершілікпен қарап, өзіне тапсырылған аманатқа адалдықпен қарап,
ол жаңағы екі адам үшін жұмыс жасайды. Демек, бірақ айдың соңында екеуі де жалақыны бірдей алады. Бұл әлбетте әділетсіздікке келіп тіреледі. Ал енді бұл факторлық балдық шкалаға сүйенген жаңа еңбекақы төлеудің жүйесі, бұл жерде сіз қанша жұмыс атқарасыз, соған сай жалақыңызды аласыз. Қазіргі таңда әсіресе бұл басшылыққа аса қатысы жоқ, бұл атқарушы адамдарға әсер қатты тиіп жатыр. Себебі қазіргі қатардағы жүрген атқарушы мемлекет қызметшілерінің жалақысы 2-2.5 есеге көбейіп отыр. Бұл кәдімгі әсіресе жаңадан қадам басып мемлекеттік қызметке келіп жатқан жас мамандар үшін үлкен жаңа демеу, үлкен стимул болып отыр. Және соң аясында біздер қазір байқап отырмыз, мемлекеттік қызметке жастардың қызығушылығы артып, бір орынға бұрын жаңағы мысал ретінде айтатын болсақ, бұрын 10 адам бір орынға жаңағы үміткер болатын болса, қазір осы 4-5 есеге көбейіп отыр. Бәсекелестік күшейіп отыр. Жақсы, өзіңіз де білесіз, мемлекеттік қызметшілердің арасында әдеп саласы, бұл өзіндік бөлек арна бұл. Бұны енді айта беретін болсақ, әртүрлі әңгіме бұл, бірақ сіздер қызмет жасап отырған агенттік осыны үйлестіру барысында, бұны сол мемлекеттік қызметшілердің арасында сіңіру барысында әдептік тұрғыдан қарайтын болсақ, қандай жұмыстарды қолға алып жатыр және нені бақылауда ұстап жүрсіздер? Өте орынды сұрақ. Біздер қазір әсіресе мемлекеттік қызметшілер ол елбасы мен елдің ортасындағы дәнекер алтын көпір болғандықтан олар өзін ұстауы, сөз сөйлеу, сөз саптауы барлық жаңағы әдептен тыс болмау керек. Демек, бір адамның кез келген қарапайым адамға дөрекі сөйлеуі ертең барлық мемлекетке, мемлекеттік қызметке кір келтіреді. Бір құмалық бір қарымайды шертеді. Әлбетте, сондықтан соны болдырмау аясында әртүрлі деңгейдегі жұмыстар жасалып жатыр. Агенттіктің жанынан арнайы департаментте бар, осыны бақылап, қадағалап отыратын, тіпті мемлекеттік қызметшілердің өзін әлеуметтік желіде қалай ұстауы, жаңағы қымбат-қымбат көлік болмаса шетелдерде жаңағы бейәдеп бейнеде болмаса кез келген жаңағы бейәдеп бейнеде түскен суреттерін осының барлығын қадағалап, ертең себебі жаңағы елге бейәдеп түрінде көрінген адам оның сөзі де өтімсіз болады, жұмысы да мардымсыз болады. Сондықтан және осының барлығын ескере отыра агенттік осындай қалтаға салып жүретіндей покетбук деп аталатын қойын кітапшасын шығарған болатын. Бұл қазіргі таңда міне Жамбыл облысының өзінде барлық дерлік мемлекеттік қызметшілерге қолына тиді. Бұл жаңағы мемлекеттік қызметшіні әдебі және мінез құлық нормалары жазылған кітапшада өз өзін қалай ұстау керек, сұраққа қалай жауап беру керек, қандай жағдайда қалай өзін ұстау керек, барлығы жазылған. Бұл тек қана қызметшілердің ережесі, өзін өзі барлық тәртіп. Бұл тек қана мемлекеттік қызметшілерге ғана қатысты емес, жалпы оқырмандарға арналған. Кез келген осы Жамбыл облысының тұрғыны, кез келген қазақстандықтар осыны алуға мүмкіндігі мол. Демек, осы облысының тұрғындарына айтарымыз, егер осы кітапқа қызығушылықтарыңыз артса, жергілікті жердегі департаментке хабарлассаңыздар болады. Демек, бұл кітап, өзіңіз айтпақшыдай, мемлекеттік қызметшіге қатып қалған қағида емес, кез келген 12 мүшесі сау, ақыл есі бүтін, осы қоғамға бір пайдамды тигізсем дейтін кез келген азаматтың жанында жүретін бір ақылшы кітабы ғой. Әлбетте. Жақсы, түсінікті. Енді қазір сіздер осы бізде жұмыс барысында жүрген кезде күні кеше ғана жаңалықтан көрдік, мынау бір әдемі бір эстафетаны бірінен біріне таратып өткізіп жатыр. Таразда болды, Жамбыл ауданынан Талас ауданына адал жол деген бір аты да әдемі әсер қалдырады. Енді қалың көрермен біле бермеуі мүмкін, бұның астарында не жатыр, бұл қандай эстафета, осы жағын таратып айтып берсеңіз. Жақсы. Бұл жаңа өзіңіз айтқандай адал жол, честный путь деп аталатын үлкен эстафета марафон. Бұл Қазақстан бойынша жасалып жатқан үлкен, бар республикамыздың өңір-өңірінде бастауын алып, қазір бір-біріне жаңағы жалғасын тауып жатыр. Бұл Жамбыл облысында Тараз қаласында бастау алған дүние. Кеше ғана өздеріңіз куәгер болғандай Жамбыл ауданы Талас ауданына осыны ұсынған болатын. Бұл жаңа бір-біріне тек қана әдемі ұран жазылған жалауды табыстап қана қоймай, болмаса жаңағы автошеру көрдіңіздер, автошерумен жаңағы бұл елді елеңдетіп, халықтың бір санасын жаңғыртып, оятып, осыған жұмылдыруға шақырады. Және де жаңағы бір ауданнан бір ауданға табыстаған кезде бір апта бойы соны қабылдап алған ауданда үлкен жұмыстар жүргізіледі. Оның аясында дәрістер оқылады,
пікір талас алаңдары ұйымдастырылады, дөңгелек үстелдер, барлық тәрбиелік мәні зор дүниелер ұйымдастырылады. Демек, бір апта бойы жемқорлыққа қарсы үгіт насихат сол ауданда күші өтсет деген білдіреді. Сондықтан бұл алда уақытта үлкен нәтижесін жемісін береді деген ойдамыз. Бұл енді адал жолдың негізгі түп мақсатын түсіндік. Айтыңыз, жалпы агенттіктің мұнан өзге де қандай да бір жобалары, алдағы жоспарлары бар ма? Бір жалпы осы жұмысты жетілдіруге байланысты. Иә, агенттікте және де бір әсіресе көңіл бөліп өткім келеді. Осы жылдың ақпан айынан бастап, карта общественного контроля дейді, қоғамдық бақылау картасы жобасы іске асты. Оның енді мәні мен мағынасы өте жалпы қарапайым, жеңіл, яғни кез келген қазақстандық мысалыға бір ауылға су құбыры тартылып жатыр, немесе жол жөнделіп жатыр, немесе жаңа бір ғимарат құрылысы салынып жатыр үкіметтің бөлінген ақшасынан. Осының жаңа жөнделіп жатқан жолдың сапасыз екендігін, салынып жатқан ғимараттың ақауын көрсе, немесе тартылып жатқан су құбырының басқа да дүниелердің барлығын бір кемшілігін тұстарын көрсе, кез келген азамат бірден жаңағы агенттікке хабарласуға зор мүмкіндігі туып отыр. Бұл осыны жаңағы тағы да жаңағы бұл астарында не? Бұл астарында сол жергілікті жалпы халықты жаппай осыған жұмылдыру. Яғни сырт көз сыншы. Бір адамның байқамаған бір адам байқайды. Қоғамның айнасы болайын деп тұр бұл. Әлбетте қоғамның айнасы болғалы отыр. Және де бұл жаңағы айтқандай жұрт болып жұмысақ қана жеңетін әндет қой. Осыған елдің өзін бірге араластырып отырмыз біз. Нәтижелі болады деп ойлайсыз ба? Әлбетте, бұны жаңағы кез келген агенттіктегі жоба талай талқыдан өтеді, елдің талқысынан өтеді. Сондықтан қазірдің өзінде бұл жемісін бере бастап жатыр. Бір ғана мысал айтайық. Мысалы, бір Павлодар облысының бір ауданының бір ауылынан бір ақсақал еліне тартылып жатқан су құбырының кемшілігін байқап қалып, бірден агенттікке хабарласты. Агенттік төрағасы өз кезегінде дереу әрі жедел және осыған кірісіп, бірден жаңағы кемшілікті жойды. Сондықтан да әр адам өзінің туған еліне, туған жеріне деген сезімі, жаңағы елге деген жанашырлығы болатын болса, немұрайды қарамай, немұрайды қарамай. Тура биде туған жоқ деп қазақ бекер айтпайды ғой. Сондықтан да жаңағыдай бір әділетсіздікті көріп жатса, кемшілікті көріп жатса, бірден агенттікпен хабарлассаңыздар болады. Және біздің осы өңір-өңірлердегі аралап жүргендегі бір мақсатымыз тек қана айтып қана кетпей, естіп кету. Халық не деп жатыр, ой пікірі қандай. Сондықтан да осы сіздердің эфирлеріңізді де пайдаланып, құрметті Жамбыл облысының тұрғындары, мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Шпекбаев Алик Жатқанбайұлы барынша халыққа жақын және ашық екендігін білдіріп, қазір әлеуметтік желіні кең қолданып жатқан заманда Facebook және Telegram әлеуметтік желілерінде өзінің жеке парақшасын ашып, өз парақшасын жеке өз қадағалап, сіздердің тараптарыңыздан түскен кез келген сұраққа жауап беруге дайын және сіздердің мемлекеттік қызметті қайтсек дамытуға болады, жемқорлықты қайтсек жеңуге болады деген нақты ұсыныстарыңыз болса, оған да құлақ асуға дайын екендігін жеткізгім келеді. Сондықтан бей-жай қарамай, етене араласып, бір-бірімізбен байланыста болайық. Түсінікті. Мұнан өзге, бұл енді әлеуметтік желідегі парақшаларыңыз бөлік, жалпы бір сенім телефоны дегені бар ма сіздерге тікелей шығалатын болса, айтып өтсеңіз онды? Әлбетте, біздің агенттікте жедел желі 1424 деген телефонда кез келген қазақстандық байланыс алады, өзінің толғандыратын сұрағын, ол жаңағы тәулігіне 24 сағат үзілмей жұмыс жасайтын желі. Жақсы, түсінікті. Арман Тілектесұлы, жалпы қазақта сөз бар, қоршаулы уақыттың жемісі тәтті дейді. Осы қоршап қойса, сол жерге адамда жануарда бір барып көргісі келіп тұрады, кіргісі келіп тұрады. Но сыбайлас жемқорлықта меніңше кейде салыстырмалы түрде қараса осындай сияқты болып көрінеді өзіме жеке басыма. Өйткені біздің елдің ата заңында осы сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң жыл өткен сайын күшейіп келе жатыр. Бірақ мынау көгілдір экранды қоса қалсаңыз, үлкен шенді шекпенді қызметтегі ағаларымыздың ұсталып жатқандығын, үлкен қаражаттармен ұсталып жатқандығын айтып көрсетіп жатады. Жалпы, енді сіздер осының асқанасына жүргеннен кейін сіздерден артық білетін ешкім жоқ. Осыдан бір 5 жыл бұрынғы көрсеткішпен салыстырмалы түрде қарайтын болсақ, бұның тыйылу барысы азайып жатыр ма, жоқ әлде көбейіп келе жатыр ма?
енді 5 жыл деп жағамды жайлауға жібермей ақ қойын. Бертін осы 2016 жылмен салыстырған өзінде де 2017 жылы жемқорлық 18% азайғанын біз көріп отырмыз. Әлбетте, барлық Қазақстандағы болып жатқан ақпарат қолымызда болғандықтан соны саралап, сараптаймыз. Сол кезде жаңа осы көрсеткішке қол жеткізгенімізді байқадық. Сонымен қатар әлемдік ешкімге тәуелсіз Transparency International деген сарапшы ұйым бар. Оның жаңа назарында, бақылауында 180-ден астам мемлекет тұр. Бұл жаңа Transparency International ұйымының қадағалайтын нақты бағыты бұл жемқорлық тәуекелдерін бақылайды. Сондықтан жаңағы ол жаңағы басшы мен жаңағы әкімдерден емес, қарапайым тұрғындардан барып жаңа сұрақтарын қойып, сол арқылы басқа да өздерінің жұмыстарын жүргізіп бақылап отырады. Сол 180-ден астам мемлекеттің ішінде біз 2016 жылдары 131-ші орында тұратынбыз. Ал кеше ғана 2017 жылдың нәтижесі шықты. Сол ұйымның бағалауы бойынша біз 9 сатыға көтеріліп, қазір 122-ші орынға көтеріліп, яғни 9 жаңағы сатыға жақсарып қалдық. Бұл әлбетте ең жаңағы жемқорлық дендеп жайлаған елдердің қатарынан шықтық қазір. Бірақ алдағы агенттіктің мақсаты осыны тоқтап қалмай, осы жылдың нәтижесінде жаңа жүздіктің қатарына кіру, сөйтіп жыл сайын азайту болып отыр. Сондықтан да біз осындай мәселелерді қазір жасап отырмыз. Арман Тілектесұлы, енді біздің өңірге арнайы жұмыссар барысымен келгеннен кейін мен бір сұрағым келіп отыр. Бұл енді тікелей бүгінгі тақырыпқа қатысы болмауы мүмкін. Дегенмен де біздің қазақта жақсы сөз бар: ел болым десең, бесігіңді түзе дейді. Сіздер қазір көбінде үлкен азаматтармен тікелей жұмыс жүргізіп жатырсыздар. Бірақ сыбайлас жемқорлықты құртамыз дейтін болсақ, біз неге балалардан бастамаймыз деген кейде ой туындайды. Мысалы, қарапайым ғана балабақшада тәрбиешілеріне туған күнінде тағысын тағылар ақша жинап беру, ол бала мектепке барған кезде осы көрініс қайталанады. Демек, бала кішкентай кезінен бастап, көзін ашқандан, әлемге көзін ашып тани бастағаннан бастап, ол біреуге ақша берсе, жағдайының дұрыс болатындығын сіңіріп өседі бойына. Біз неге осы тәртіпті балабақшадан бастамаймыз деген кейде ой туындайды? Сіздің осы тұрғыдан ойыңызды білгім келіп отыр. Әлбетте, қазір балабақшалардың барлығында дерлік осындай тәрбие сағаттары өтіп жатыр, бірақ біздердің қазір ең назарымызды ұстап отырған жаңа агенттіктің тағы үлкен жобасы бар — адал ұрпақ деп аталады. Адал ұрпақ, яғни Қазақстанның барлық дерлік мектептерінде клубтар құрылып, оған бұл еріктілер клубы деп аталады. Адал ұрпақ еріктілер клубы. Соған қазіргі таңның өзінде 100 мыңнан астам оқушылар сол клубтың мүшесі болып қабылданды. Өз еріктілерімен біз мына жүрген жерде мектептерге барғанымызды соны көріп отырмыз. Ол жерде де жаңағы өздерінің тараптарынан насихат жұмыстар жүргізіліп жатады. Өте дұрыс. Өйткені біз неге мектеп қабырғасынан бастадық? Қазірден бастап сол мектеп қабырғасында жүріп, сыныптасының қаламын қалтасына салған адам ертең қазынаның қаржысына да қол салуы әбден мүмкін. Сондықтан тәрбие тал бесіктен басталатынын ескеріп, агенттік осы бойынша үлкен жұмыстар атқарып келе жатыр. Оған жаңағы Қазақстанның барлық жаңағы айтқан мектептері, сонымен қатар 100-ден астам жоғарғы оқу орындарының барлығы қамтылды. Оларда да үлкен жұмыстар атқарып, қазірдің өзінде нәтижесін беріп жатыр. Әсіресе студент жастардың арасында да, меніңше ойлаймын, сіздерге егер тікелей шығатын болса, кез келген осы сессияны жабу барысында санаға сынып кеткен, мен ақша берсем сессиямды жаптырамын дейтін студенттерге де, енді өз біліміне сенетін жастар көп қой бізде қазір, Аллаға шүкір. Сондықтан бұл сіздердің агенттікпен тығыз жұмыс жасайтын болса, көп дүние тәртіпке келер еді деп ойлаймын. Қазірдің өзінде жаңағы айтып отырғандай, қара шаңырақ үлкен білім ордасы болып есептелетін Алматыдағы Әл-Фараби атындағы ұлттық университеттен бастап барлық жоғарғы оқу орындар қазір біздің назарымызда, тығыз байланыстамыз. Жақсы. Арман Тілектесұлы, мынау қарап отырсам, костюміңізге төсбелгі сияқты аты жөніңіз жазылған бір керемет төсбелгін тағып отырсыз. Бұл енді халық түсінбей қалуы мүмкін. Әсіресе депутаттар, халық қалаулыларының өздерінің бір төсбелгілері болады. А сіздікі мүлдем басқаша, бір халыққа қызмет көрсету орталығындағы азаматтардың тағатын дүние сияқты деген. Бұның да бір мән мағынасы бар шығар. Әлбетте. Агенттік төрағасы 2017 жылдың қорытындысын жасаған кезде барлық елге бұқаралық ақпараттар құралдары арқылы паш еткен болатын. Біздер қазір агенттік мемлекеттік қызметшілерінің куәлігінен бас тартып,
пилоттық режим ретінде агенттік өз бастап отыр. Осындай ID-картаға көшіп отырмыз. Бұл да цифрлы Қазақстан аясында. Яғни бұл картада осы қызметшінің аты жөні барлық дерек көздері осының ішінде сақталады. Және қазір барлық мемлекеттік органдарға кіреберісте турникеттер орналастырылған. Оған да жаңағы осы дерек көздер сақталуына байланысты кез келген жерден бұл егер пилоттық режимде бізден өтсе барлық мемлекеттік органдарға таралып түбінде жаңағы ешқандай бөгетсіз кіріп шығуына. Одан қалды үшінші жеңілдігі бұның кез келген адам бір мемлекеттік қызметшіге жаңағы жүгінген уақытында алдында отырған адамның аты жөнін және оның лауазымын барлығын біліп отырады. Себебі кейбір мемлекеттік қызметшілер бейәдептілік танытып дөрекі сөйлеп бірақ өзінің таныстыруын сұраған кезде бұрылып кетіп қалып жатқан да жағдайлар болады. Немесе жаңа мемлекеттік куәлігін пайдаланып күн көрінгенге жаңағы көрсету беретін адамдар да болады. Сондықтан осы барлығынан бас тарту мақсатында және қаржы жағынан да тиімді куәліктеріңіз 3-4 мың теңге тұратын болса, бұл 400-500 теңгенің ғана айналасындағы дүние. Құрамында 1000-ден астам қызмет жасайтын мемлекеттік органдарға бұл үлкен жеңілдік. Және де ұмытпай тұрғанымды айта кеткім келіп отыр. Біз қазіргі таңда үлкен насихат жұмыстарымыздың бірі мемлекеттің тарапынан көрсетіліп жатқан қызметтің 60%, яғни қазіргі таңда 746 мемлекеттік қызмет болса, соның 447-сі электрондық үлгіде халыққа көрсетіліп отыр. Яғни бұрын адамдар жаңағы бір анықтамаға бола ауылдан көлік жалдап аудан орталығына немесе қала орталығына келетін болса, қазір 10-15 минуттың ішінде үйінен де шықпай ала беретін қаншама мүмкіндіктер бар. Осы бойынша да насихат жұмыстар жүргізіліп жатыр. Цифрлы Қазақстан жобасының жемісі ғой бұның барлығы болып жатқан. Енді мына Арман Тілектесұлы, бізге берілген уақытта шамалап қалды. Соңғы сұрақ деп қабылдасаңыз болады. Енді біздің өңірге, Әулиеата өңіріндегі жұмыстарыңыз жемісті болсын дейміз әлбетте. Бұл жұмыс қалай жалғасады және қорытындысы қалай болады? Осы жағынан да ақпарат бере кетсеңіз. Әлбетте, біз осы жерде жаңағы мониторингтік топтың мүшелері осы 2-3 күндік сапар барысында аралап, сол жерде көрген кемшіліктерін барлығын хатқа тізіп, тиісті органдарға ұсыныстар енгіземіз. Және мұны тек қана ұсыныс енгізбей, келесі жолы келгенімізде сол қаншалықты орындалды, үнемі бақылап отырамыз. Әлбетте, бұл басты назарда болу керек қой? Басты назарда. Айтылған сөз айтылған жерде қалмау керек. Әлбетте, себебі біздер тек қана республикалық қанық мониторинг топ емес, оның әрбір өңірде біздің облыстық мониторингтік топтар да бар. Яғни Жамбыл облысында осыған немқұрайды қарамайтын азаматтарынан құрылған тобымыз бар. Бұл кісілер үнемі бақылап біздің жаңағы беріп кеткен ұсыныстарды, жасап кеткен ескертулеріміздің қаншалықты орындалып жатқанын бақылауда, үнемі бақылауда. Яғни жаңағы айттым, далада қалды деген әңгіме жоқ бұл жерде. Үнемі жаңағы елдің назарында, халықтың алдында болатын дүние. Ал бұл жұмыс барыстарыңыз республиканың өзге өңірлерінде жалғаса ма? Қазақстанның барлық өңірлерінде. Біз міне күні кеше ғана Қостанай, Қызылжар өңірінде келдік. Бүгінгі таңда міне қазір Жамбыл облысындағы іс сапарымыз бүгін аяқталып, ертең жаңа Шымкент, одан Қызылорда, Маңғыстау, Атырау сапарын аттанғалы жатырмыз. Сондықтан бұл барлық облыстарды қамтимыз. Арман Тілектесұлы, осы игі бастама, игі сапар, жұмыс, бұл барлығы дайланып келген кезде сыбайлас жемқорлықсыз қоғам ғой біздің негізгі түпкі мақсатымыз. Осы жұмыстарын тек қана жемісті болса екен дейміз. Рахмет сізге. Құрметті телекөрермен, осымен Бірінші студия өзінің апта соңындағы жұмысын осылай түйіндеді. Бастысы басымыз аман, бауырымыз бүтін болсын ағайын.